Бүгін өрт 2024 республикалық командалық штабтық оқу жаттығы өтті. Республикалық штаб өткен жылы ауқымды орман өрті болған Абай облысының Бородулиха ауданында орналасты. Оқу жаттығуда өрт сөндірушілер шартты түрде өртенген орманда қызыл жалынды сөндірді. Шарада журналистерге министрліктің бір жыл ішінде атқарылған жұмысымен жаңа техника көрсетілді. Биылғы жиынның ерекшелігі оқу жаттығу алғаш рет жаңа форматта өткізілуде. Республикалық штаб өткен жылы төтенше жағдай орын алған Абай облысының Бородулиха ауданында орналасты. Оқу жаттығу кезінде төтенше жағдайлар министрлігі өкілі өртті анықтаудан сөндіруге дейін жеті кезеңін көздейтін жаңа алгоритм әзірлегендігін айтты. Согласно данному алгоритму будем оперативно. Егер осы алгоритмге сәйкес біз алғашқы минуттарда жедел әрекет етсек, онда өрт енді тұтанған кезеңінде жойылады деп ойлаймын. Құрлық күштермен келіп, оны тез жоюға уақыт болады. Атап өткім келетіні, орман өртін сөндіру жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп атқаратын жұмыс. Себебі орман қорын мемлекеттік ұлттық саябақтарды табиғи ресурстар басқармасы бақылайды. Оқу жаттығуға жалпы 400-ден астам адам, 80 арнайы техника жұмылдырылды. Оның ішінде 4 тікұшақ пен өрт сөндіру пойызы бар. Сценарий бойынша қызыл жалын орман алқабын алып көрші ауылға тарады. Тактикалық оқу жаттығудың нәтижесі бойынша өрт сөндірушілер жақсы деген баға алды. Бірінші кезеңде 4 өрт ошағы сөндірілді. Екінші кезеңде Бурабай ауылының тұрғындарын Дмитриевке ауылындағы эвакуациялық пунктке апарды. Үшінші кезеңде ауыл станциясының аумағына келген өрт сөндіру пойызынан техникаға қажетті жанармай алынды. Осы оқу жаттығулардың өткізілуін жоғары бағалады. Айта кетейік, төтенше жағдайлар министрлігі су жаңа 4 ұшу аппаратын сатып алды. Оны бүгінгі шартты өртте пайдаланды. Ұшу аппараттары тепловизормен және видеокамерамен жабдықталған. 25 келіге дейінгі жүк көтеруге мүмкіндіктері бар. Бұл өртті ерте анықтауға таптырмас құрал. Ерасыл Кенжебеков, Бақыт Көлқазез, Аян Сергазинов, Семей телеарнасы.